Ал Атырауда нөмірі 3-ші арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығында мүмкіндігі шектеулі топтағы балалардың әжетханада қолдары байланған видеосы тарады. Ал оқиғаның өзі сәуірде болған көрінеді. Мамандардың қарауын қажет ететін бұл жайт ерекше жеткіншектерге жасалған қатыгездік пе, әлде басқа ма? Қателік кімнен? Толығырақ тілші тарқатады. Арнаулы әлеуметтік мекемеде 104 қызметкер балалардың қауіпсіздігіне жауап береді. Мекеме басшысының айтуынша, мұндай жағдайлар мүлдем болмайды, жағдай үнемі бақылауда дейді. Осы уақытқа дейін ешқандай шағым түспегенін жеткізді. Сол кезде ол кісі маған ондай жаңағы нәрселерді айтқан жоқ. Ал енді балаларды әжетханаға отырғызған кезде олардың жаңағы сол топқа бөлінген тәрбиешісі немесе палата санитарлары бірге барып әжетханада отырады. Ал енді бұған дейін біздерде байлау фактісі орын алған жоқ. Ал енді сол күнгі тәрбиешіден сұраған кезде ол мен балаларды байлаған жоқпын дейді. Ал интернаттың бұрынғы қызметкері Ұлбеке Бесекенованың айтуынша, арасында көмекке мұқтаж балаларға мекеме қызметкерлері бассыздық танытып отыр дейді. Балалардың байлануы туралы шағыммен басшылық алдына бірнеше рет барған екен. Несколько раз видела, как дети были завязаны. Мен ананы көріп, мен деген айтып жүрдім, мына іште деген балдарды байланып атыр, қарандар шеш деп. Мына бастық Кенжегалиевна, Қазиева, Гүлжан Кенжегалиевна, вообще мен айтқан сөзімді, вообще не, игнорирует этот. Оказывается, это не первый случай. У них постоянно, если болеют утратки, это для них нормально. Бұл мекемеде мүмкіндігі шектеулі 38 бала стационарлық бөлімде, 39-ы күндізгі бөлімде. Барлығы 77 бала тәрбиеленеді. 8-ші сәуірде болған оқиғаға байланысты тергеу шілде айында ғана басталған. 31-ші шілдеден бастап, қылмыстық кодекстің 110-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Алайда қазіргі таңда қылмыстық іске күдікті ретінде танылған екі тәрбиешінің коронавирустық инфекциямен ауырып жатқандықтан олар ем алып жатыр, соған байланысты сәл тоқтап тұр. Сол интернаттағы балалардың денесіне ешқандай дене жарақаттарының ізі байқалмаған. Айта кетейік, әжетхана бөлмесінде бейнебақылау камерасы орнатылмаған, ал жауаптылар заң жүзінде барлығы анықталып, кінәлілер жазаланады деп отыр. Райымбек Сафиолла, Айбек Байзақов, Атыраудан.